7-ші республикалық айбын 2021 жастар жиыны басталды. Басты міндет жастардың әскери патриоттық тәрбиесін жетілдіру, әскери патриоттық клубтардың қызметін үйлестіру және жастарды Қазақстан республикасы қарулы күштеріндегі әскери қызметке даярлау болып табылады. Айбын республикалық жастар жиыны еліміздің ең беделді әскери патриоттық іс-шарасы болып табылады. Оған барлық республикалық әскери мектеп-интернаттары, еліміздің үздік әскери патриоттық клубтары және Қазақстан республикасы қарулы күштері әскери бөлімдері жанындағы әскери патриоттық клубтар қатысады. Жиынның салтанатты ашылуы онлайн режимде Достық үйінің конференция залында Павлодар облысы әкімінің орынбасары Мейрам Өтешевтің облыстық білім беру басқармасы мен қорғаныс істері жөніндегі департамент өкілдерінің қатысуымен өтті. Республикалық жастар жиыны 2021 жылдың 6-шы қазаны мен 30-шы қарашасы аралығында ұйымдастырылады. Балдарға бұл деген үлкен стимул. Біріншіден это ең бірінші мақсаты бұл деген отанды сүю ғой. Енді біз қазақ болғаннан кейін бәріміз бір жерде тұрғаннан кейін ол деген жас балдар енді өмірінде ертең отан деген ат бар, Қазақстан елі, Қазақстан жері деген ат деген сияқты бар. Оның мағынасы өте үлкен, өте терең. Біздің өңірдің намысын облыстық әскери мектеп-интернатының курсанттары және үш әскери патриоттық клубтың мүшелері қорғайтын болады. 11-ші сыныпта оқимын және де осы айбын интеллектуалдық сайысқа бірінші рет қатысып отырмын. Яғни осы сайыста әр региондардан мықты-мықты қарсыластар қатысады және де біз осы сайысты жеңіспен аяқтайтынымызға үміттіміз. Естеріңізге сала кетейік, 2018 жылы әскери патриоттық жиынның қорытындысы бойынша облыс құрама командасы жалпы командалық есепте бірінші орынға ие болып, әскери патриоттық ойынның бас жүлдесін иеленген болатын. Зұлқарнай Ермұратұлы, Алексей Мехедов, Ертіс ақпарат.